Сәлеметсіздер, қадірмен көрермен, сіздер ID сервис кезек каналындасыздар. Бүгін бізге ремонтқа келіп түскен телефон ол Samsung S7, S7 деп айтып жатамыз. Оның моделі мінекей G930F. Келгі мәселесі телефонның Google аккаунт блокировкасынан түсіп қалған. Егер телефонға жазған аккаунтпен пароны ұмытып қалған болсаңыз, онда ол блокировканы үй жағдайына қалай ашуға болатындығын сіздер осы видеодан көретін боласыздар. Ол үшін бізге кішкене дайындық керек болады. Біріншіден артқа қайтамыз, Wi-Fi желісіне қосып аласыздар. Мінекі бізде Android версиясы 8. 8-ші Android версияларында осылай тұрады. 9-ларда стрелка мына жерде тұрады. 7-де сәл басқаша болады, оны білесіздер. Бізде 8-ші Android версиясы. S7-нің. Бізге керек болатыны пин-кодқа түскен сим-карта, яғни пин-код сұрайтын сим-карта керек болады. Және оны біз сим-картаға бізден жер сым қалған екен. Телефонға оны саламыз. Саған екен ол бізде бірден пин-кодты оқымайды. Ол үшін біз телефонда бір рет өшіріп қосамыз. S7-лерде осында екен. Өшіріп қосуды басамыз. Перезагрузка. Сонда пин-кодқа түскен номерді салып қоясыздар. Пин-кодқа түскен номерді қалай істеуге болатындығын видеоның астына сілтемесін қалдырамыз. Ол каналда видеосы бар. Сим-картаның пин-кодын қалай қояды дегендей. Мінекей, мына жерде видите пин-код разблокировки сим-карты дейді. Бұл жерде дұрыс пин-кодты жазамыз. Біздің жағдайымызда номер, Altel номері. Қазақстанда Altel, Tele2 актив номерлерінде дұрыс пин-код 40. Мінекей, біз 40-ді тереміздер. Енді қараңыздар, 40 теріп болғансаң, сіздер дұрыс пин-код теріген соң, OK-ді басқансаң, телефонның беті ашыла бастайды сол кезде. Өшіріп қосу кнопкасын 3 рет басамыз. Мінекей, қараңыздар. Бұл жерде сим-картаны алғанның өзінде де ол бізден пин-кодты сұрап тұра береді. Мінекей. Мінекей, пин-кодты жаздық. OK-ді басамыз. 1, 2, 3. Үлгермей қалдық. Қайтадан бастаймыз анда. Мінекей. Біріншісінде болмауы мүмкін сіздер деді, бірақ қайта-қайта жасап көресіздер. Мінекей, Samsung Galaxy S7 дейді. Төрт нөлді тереміз. Окей. Яғни, теріп болсаң, окей дегенсің, кішкені айланады ғой. Бір-екі секунд күтіп, өшіріп қосуды басу көрекен да. Сонда бұл айнан, выход не выпол не деген ақ жазу шығатын ерді, уведомление деген. Енді осыны, бірет басамыз жанына. Мінекей, құлтан тұрғамызса, қайт басастыр, жанып. Осыны, бұлай жай түсіреміз. Төменге ары жай сипалайсыздар. Мінекей, настройка уведомления деген болады. Осыған басамыз. Және бұл жерден ең төменнен түсіп, мына жерде YouTube-қа бассақты болады. Немесе, мына жақтан дополнительный. Кішкене загрузка болады. Күтесіздер. Ең төменде YouTube болады. YouTube-қа басамыз. Ең төменіне тағы да түсеміз. Дополнительный приложение, параметр приложения. О, приложение. Политика конфиденциальности, немесе услуга использования YouTube. Біз осылайша интернет браузерге кіріп кетеміз, мінекей, қараңыздар. Бұл жерде атмена. Енді мына жоғары жаққа teled.ru деп жазамыз. Және ол жазылған соң, мына жерде teled.ru файлы деген шыға қойды, қараңыздар. Файлы дегенді таңдай салайық, келіңіздер. Енді бұл жерден екінші қатардағы файлы необходимы для снятия блокировки FRP деген. Осыған басамыз. Енді бізде бұл жерге керек болатын екі файл. Android 6 скачат. APK. Енді қараңыздар, осы жерде загрузить файл деген кезде. Бірінші біздің істейтініміз, мына жерге бір рет басамызды, манды өшіреміз. Ол жерде ағылшынша APK деп ауыстырамыз. Сохранить. Изменить. Одан кейін, осы скачат етілді, одан кейін бізге керек болатын программа для быстрого доступа FRP. Яғни, скачат 2.apk. Артына бір рет басамызды, zip-ті өшіріп, бұны да APK деп өзгертеміз. APK. Сохранить. Изменить. Және жерде заклавтка дегенге басамыз. Жерде отмена.
журнал, журнал загрузок, жаңағы екі файлымыз. Бірінші 1.06 APK-ны басамыз, настройки, разрешите в источник қосамыз, атқа бірет қайтамыз, установить. Вот жерде готово. Екінші, екінікті APK, FRF байпас. Осын орнатамыз. Открыть. Жоғарғы жақты үшінікте. Вход в браузер. Окей. Телефон или адрес электронной почты деген жерге өздеріңіздің білетін Google аккаунттарыңызды жазыстар пароль менен. Яны жаңадан ашылған болса да болады, ол телефонда ескі аккаунт жазбайсыздар. Енді мына жерге өздеріңіздің парольдеріңізді жазыстар. Мен өзімнің паролімді сіздерге көрсете алмаймын. Мінекей, пароль жазылған соң вход. Ол бізді қайтадан журнал загрузка лақтырады. Осы жерден артқа қайтамыз барлығынан. Артқа, артқа, артқа. Запуск. Басынан бастап шығамыз енді. Стрелкаға басамыз. Далее. Принять. Аккаунт добавлендер шығу керек ол бізде қазір. Мінекей. Далее. А3, А5-терді сим-карттан алып саласыз ғой. А бұнда сим-карттан салып, пин-кодты теріп жатқаныңызды қолтайды екесіз. Не восстанавливать, егер осылай шықсыздерді. Яғни енді бұлың бәрлігіне нет спасибо, пропустить, пропустить бәрлігін басып шығастыр. Еще, нанды жерді принять. Егер бірет басып жібереміз, нанды жерді отмена. Почти все готово. Обработка. Төменгі бірет басамыз, пропустить, пропустить. Не восстанавливать, далее, және готово. Және ол бізді ашылды. Енді телефон настройкасына кіреміз. Егер телефон сіз өзіңіздің телефоныңызды жасап жатсаңыз, онда осы күйінде қалдырсаңыз болады. Енді оны біз Аблока учетный записке кіріп, учетный запис, бұл жерде. Біз бұл телефонда клиентке жасап жатырмыз, сондықтан клиентке біздің аккаунтымыз қажет емес. Сондықтан біз аккаунты өшіріп тастаймыз, удали учетный запис. Артқа бірет қайтамыз. Келіңіз Свиденова телефоне, Galaxy S7, Свиденова ПО, Android версиясы 8. Бірақ Оровен безопасности 1 июн 2019 екен. Бірақ бұларға қазір кезде жаңа обновление болып жатыр, осы 8-ші Android-тарда. 2020-ның нелері. Оған байланыстан бізді қазір телефон жоқ ондай. Оған байланыстан видеолар шығып жатыр интернетте де. Егер сонда келетін болса, сүріге тұрсам сонда телефонға байланыст. Wi-Fi-ді де өшіре салайық. Жаңады, одан кейін FRP байпасты да өшіре салсаңыздар болады. Удалит. Оны енді ол бізге керек емес. Неке? Сонымен, егер видео ұнаған болса, пайдасы деген болса, міндетті түрде каналға тіркеліңіздер, достар. Солай бізге сіздер өздеріңіздің рахметтеріңізді білдіре аласыздар. Сау, сәлеметте болыңыздар.